Қазақстандағы Food Solutions KZ жауапкершілігі шектеулі серіктестігі басқаратын американдық фастфуд мейрамханалар желісі тасымалдау шектеулеріне байланысты елімізде Макдональдс брендімен жұмысын тоқтататын ресми түрде жариялады. Қарағандыдағы ғимараттың тағдыры не болмақ? Өз жұмысын жалғастырады ма? Толығырақ алдағы сюжетте. Өткен жылдың 18-ші қарашасында бүкіл ел бойынша бір уақытта Макдональдс мейрамханалары жабылған болатын. Ол кезде бұл шара уақытша екенін және жақын арада фастфуд желісі жұмысын қайта бастайды деп хабарлаған. Алайда осы жылдың басында жеткізілім шектеулеріне байланысты желі Қазақстанда Макдональдс брендімен жұмысын тоқтататыны жайлы белгілі болды. Компанияның кетуін геосаясатпен байланыстыратындар көп. Осы себепті бұл мәселеге ерекше назар аударылып отыр. 11-ші қаңтарда үкімет отырысы аясында Қазақстан Республикасының премьер-министрі Әлихан Смайлов елдегі халықаралық брендтердің жұмысына тоқталып, фастфудтың адам үшін пайдасы шамалы екенін айтты. Макдональдстың нарықтан кетуі біздің елдегі инвестициялық климатқа немесе басқа жағдайларға да байланысты емес. Оған компанияның Ресей нарығынан кетуі тікелей әсер етіп отыр. Көршілес орналасқан мемлекеттен шикізат пен жартылай фабрикаттар тасымалданатын. Біздің ауыл шаруашылығы министрлігінде ресейлік шикізат жеткізілімдерін алмастыруға дайын екендіктен және өндірісті Макдональдс талаптарына сәйкес келтіру бойынша жұмысты бастағанын. Сондай-ақ 2023 жылдың басында кәсіпорындардың аудиті бойынша жұмыстар жоспарланғанын айтты. Алайда компанияның жабылуына байланысты бұл өзгерістер орын алған жоқ. Ғимараттың жұмысына не болмақ? Қараусыз қалған нысанға айналмайды ма? Осы сұрақтарға жауап іздеп, аталған жобаға алғашқы күндерден қолдау көрсеткен Сарыарқа әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы ұлттық компаниясы акционерлік қоғамына жүгіндік. Алайда олар бұл жоба шыққандарын мәлімдеді. Алматыдағы Food Solutions KZ жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің өкілі жағдайға түсініктеме бермеді. Дегенмен мынадай ақпаратқа қол жеткіздік. Нет, он не закроется. Мейрамхана жабылмайды. Біз компанияның сайтына өтуді ұсынамыз. Жаңалықтар бөлімінде барлығы анық жазылған. Менің басқа алып қосарым жоқ. Ресейлік Макдональдс желісін ресейлік кәсіпкер сатып алып, сауда желісінің атауын өзгертті. Осылайша өткен жазда өз жұмысын жалғастырды. Food Solutions KZ жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бас директоры Әсет Машанов мейрамханалар желісінің жаңа атауына қатысты түсініктеме берді. Онда еліміздегі мейрамханалардың жаңа брендінің ресейлік «Вкусно и точка» компанияларымен еш байланысы болмайтыны айтылды. Арман Қазбегулы, Мейржан Мамуратов, Наталья Заяц, 5-ші арна.